Хабарымызды жалғастырамыз. Қызылорда облысында биыл 266 шақырым жол жөнделеді. Бірнеше көпір мен өткел жаңартылады. Жаңа сапаржайдың да құрылысы кестеге сай жүріп жатыр. Мұнан бөлек жаңа әуежай терминалының құрылысы аяқталуға жақын. Өңірдің тыныс-тіршілігін жандандыра түсетін маңызды жобалар туралы Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтады. Қызылорда қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи және Жаппасбай Батыр атындағы көше 2 жолақтан 4 жолаққа кеңейеді. Бұл даңғылдар қаладағы көлік ағымы көп жолдардың бірі. Жалпы биыл өңірдегі жол сапасы 92%-ға дейін жақсарады дейді мамандар. 30 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылды, жоспарланып отыр. 266 шақырым жолдарды, көшелерді, көпір өткелдерді жөндеуге межелеп отырмыз. Өңірдің жолаушы және жүк тасымалы саласын жандандыру мақсатында тағы да бірнеше жоба іске асып жатыр. Қызылорда қаласындағы теміржол вокзалы өткен жылы күрделі жөндеуден өтті. Сонымен қатар қаланың сол жағалауынан жаңа сапаржай салынып жатыр. Ал заманауи үлгідегі жаңа әуежай терминалы бірер айда қолданысқа беріледі. Жолаушылар тасымалын қазір 300 мыңнан 500 мыңға өсіреміз деп жоспарлап отырмыз. Жүк тасымалы бойынша 130 тоннадан 240 тоннаға жоғарылайды деп күтілуде. Қызылорда қаласында салынып жатқан жылу электр орталығының құрылысы кестеге сай жүруде. Бұл жоба түркиялық инвестордың қаржысы есебінен жүзеге асады. Қазір таңда құрылыс алаңында 300-ге жуық қызметкер жұмыс жасап жатыр. Құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Жоспарға кестеге сәйкес 2025 жылдың тамыз айында іске қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Келесі жылу маусымына дейін облыс орталығында бірнеше бу қазандығы күрделі жөндеуден өтіп, 9,5 шақырым жылу жүйесі жаңаланады. Нұрлан Жақыпбеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 KZ.